555.600 теңгенің грантын алып, қазір үйде өзінің кәсібін бастап кеткен Талпақова Гүлдана деген Құлсары қаласының азаматшасы қазір өз кәсібін бастап жұмыс жасап жатыр. Гүлдана, не тігіп жатсыз қазір? Бұл жаңа сарафан, детский сарафанның үсті. Балаларға да? Бала, қыздар, қыз баланың ішкі аптачкасын жасап отырған. Қазір заказ алып істеп жатырмын, тапсырыс аламын деп. Қазіргі күнде алған тапсырысыңызды тігіп жатсыз да? Тапсырысты қалай аласыз? Үйде отырғанда? Рекламасы, әртүрлі топтарға, әлеуметтік желі арқылы, Инстаграм арқылы, WhatsApp арқылы. Елка, тігінге байланысты барлығын. Сізге тігін осындай аппараттарды, машинкаларды алып жұмыс жасауға қандай себеп болды сізге? Өзім әжем тігінші болған. Сол бала кезімізден үйретіп, тігіншілікке қызығушылығымызды оятқан, сол себепті. Сол өзімде кішкентай кезімнен қызығушылығым бар да, көрпе неге, жалпы тігінге. Сол себепті деп ойлаймын әжемге. Соны кәсіпке айналдырып жатсыз. Бұған дейін немен айналыстыңыз? Бұрындар жұмыссыз болған, жұмыспен қамту орталығынан тіркеуге тұрып, 2 айлық курс оқып, осы грант алуына себеп болып, ары қарай жұмыс жасап кетуімен, кәсіппен айналысып кетуімен. Жасаған тағы да басқа заттарыңыз бар ма? Бар. Қандай заттар? Шие құрақ деп бар. Әлде үйренген құрақ. Бұны не затқа пайдаланады? Бұны көрпенің қыздың жүгіне, көрпенің сырты ғой, көрпенің қабы. Көрпеге осылар. Өстіп құрастыра берсе, әртүрлі құрақ болып шығады. Қыз жасауына көбіне қазір уақытта сұраныс көп. Әртүрлі мастер-класстарда оқып, ары қарай не істеудемін, білімді арттырудамын. Жалпы кәсібіңізді үлкейтуге алда уақытта жоспарларыңыз бар ғой? Осы үкіметтің берген жаңағы 555.600 теңгесін әрі қарата үлкен жалғастырып, үлкен кәсіпкерге айналды. Жарайды, ісіңізге береке берсін. Рахмет.